Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың 175 жылдығына қатысты хакімнің артта қалған жұрағатына, қараша халқына арнаған 45 қақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Біз енді дәл қазіргі сәтте 41-ші қара сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Алдыңғы бағдарламамызда да ассасқан, талдасқан, жеке автономды пікірін білдірген қонағымыз осында отыр. Философия ғылымдарының магистрі, белгілі әдебиеттанушы Сәрсенбек Бақытұлы. Сәкенді, қош келдің. Рахмет. Жалпы жағдайатпен танысыңсың ғой, мен әуелі хакімнің қара сөзінің кішкентай абзасын оқимын, ары қарай өзіміздің ойымызды бүгінгі уақытпен демдей отырып талдайтын боламыз. Сонымен қара сөзге ойысайық. 41-ші сөз, Абай айтады: қазаққа ақыл берем, түзеймін деп қам жеген адамға екі нәрсе керек. Әуелі бек, зор үкімет, жарлық қолында бар кісі керек. Үлкендерін қорқытып, жас балаларын еріксіз қолдарын алып, медреселерге беріп, бірін ол жол, бірін бұл жолға салу керек. Дүниеде көп есепсіз ғылымның жолдары бар. Әрбір жолда үйретушілерге беріп, сен бұл жолды үйрен, сен ол жолды үйрен деп жолға салып, мұндағы халыққа шығынын төлетіп жіберсе, хатте қыздарды да ең болмаса мұсылман ғылымына жіберсе, жақсы дін танырлық қылып үйретсе, сонда сол жастар жетіп, бұл аталары қартайып сөзден қалғанда түзелсе болар еді дейді. Абай енді екі ұғымды айтады. Біз біріншісіне тоқталып отырмыз. Әуел бек зор үкімет жарлық қолында бар кісі керек дейді, яғни мемлекеттік билік бар қолында кісі керек дейді ғой, екіншісіне қарасы ойысатын боламыз. Жалпы біз енді білеміз, бұл жерде Абай өзі осы жерде қорқыту ұғымын алып отыр. Не десек те хакімнің енді өзі әуел баламды медресеге білдеп бердім, қызмет қылсын шенасын деп бермедім, өзімде басқа шауып төс көрледім, қазақта қара сөзге дес берледім, еңбегім білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүрген, теріс көрмедім. Сонда да баламды медресеге біл деп бердім дегенде де мақсат анық: білсін, көрсін, танысын, оқысын, танысын деп. Мақсаты Абайдың анық. Енді сол шамасы осы біріншісіндегі айтып отырған сөз, сол кездегі оқуға, ғылымға кенже қалған баласын, енді өзі де айтады ғой қара сөзінде жаңағы, ең бір жаңағы молданың арзанын жалдап, қалай болса да қалтасынан пұл шығармайтын бір қазақтың психологиясын шене кететін сәті бар еді ғой жарықтықтың. Сол шамасы оқуға алдырта алмай, қазақтың баласын оқытуға қам қылмайтын бір қарекетіне күйзеліп, пұшайман болып атып отқаны болса керек. Егер сол қолында жаңа үкіметтік билігі бар болатын болса, әр қазақтың баласын алып келіп оқытып, медресеге беріп, тым болмағанда оны қыздар деген атымен, ол кезде өзіңіз түсінесіз, сол жалпы қыз балаларды әртіске болсын, тіпті қыз баланы оқытуды қажет деп танымағанда кезеңдер болды ғой, енді ол жат жұрттық деген секілді ме, әйтеуір. Сонда тіпті қыздардың өзін ғылым үйретсе дұрыс еді деген сыңайдағы сөзді айтып отыр. Жалпы әр дәуірдің өзінде келетін болсақ, Абай сол кездегі мынау баланы оқыту мәселесін соған қарекет қылмайтын қазақтың түсінігіне, сол қолында жарлығы бар кісінің қалай болса да қазақтың баласын күшпен болсын оқыту мәселесін айтып отырғанын аңдап отырмыз. Ары қарай өзі сөзді өзің демдей өтсең енді. Бұл жерде бір нәрсені ашық айтуымыз керек біз. Бұл жерде бек зор үкімет деген мәселесі бар емес па? Бұл жалпы мемлекеттіліктің нышаны. Яғни біз Абайдың айтып отырған кезеңдегі қазақ басы бостандығы жоқ, орыстың қол астына кіріп, езілген үстіне езіліп, наданданған үстіне наданданып бара жатқан қоғамдағы жағдаят. Рухы жаншылған қалып қойды. Рухы жаншылып жатқан кезеңдегі жағдайға байланысты Абайдың түсініктемесі бұл жерде. Яғни біз бірінші кезекте осы үлкен үкіметтік жүйеміз болғанда осындай жастарымызды оқытып, біздегі қазіргі мына бір кездерде мысалы болашақ мәселесі болды ғой, 90 жылдардағы. Сол сияқты ұғым. Бірақ оған қандай адамды оқыту керек, қандай ғылымды оқыту мәселесі Абай қозғап отыр. Тым құрмағанда жаңа қыздарына мұсылманшылығын танитын, дінін танитын деңгейдегі оқу болса, ал балаларын мына жаратылысты танудың тетігіне кірсе,
сонда алдыңғы буынаға езіліп жатқан артына кері кеткен аға буын кеткеннен кейін бұлар орын басады да біз ел болатын едік түзелетін едік деген идеяны айтып жатыр. Осы идеяның үміті бізде мысалы алаш абайдан кейін шоқ. Абай сол шоқты үрлеп отыр. Маздатып отыр. Маздатып отыр. Яғни белгілі деңгейде қоғамның қалай болмасын, қаласаң да қаламасаң да жаңаруға алып баратындығын айтып отыр. Надан қалпында түйелі көшпен жүріп кете бересің ба? Жоқ әлде ғылымның, білімнің нәрімен сусындап өзіңе тиесі адамды қақыңды қорғайсың ба? Мәселе осыны айтып отыр ғой. Ол үшін үкімет керек, зор үкімет керек дейді. Зор үкімет деп отырғанымыз тағы да сол айланып-айланып кеп, жаңағы бір шенді билікті адам емес. Немесе ол жерде екі нұсқа бар. Бірі тәуелсіз үкімет мәселесі тұр. Екіншісі осында езіліп жатқан елді басқарып отырған көкірегінде қазақ деген титтей де намысы бар азаматтар жасыңды оқытты. Сонда мына ұлтты езгіден аман алып қаласың деген нәрсені айтып отыр. Мына Виктор Гюго деген атам айтады ғой, жалпы білімсіз адамның санасы ымырт жабылған кеш секілді деп. Енді ымыртта көп нәрсе көрінбейді. Бұлыңғыр, бәрі нәрсе. Анық емес, түс анық емес. Сондықтан ымырт болған деген адамда үрей көп, қорқыныш көп. Сол адамның мына кейде көп үрейі, көп комплексі, немесе тартыншақтау мәселесінің бәрі сол сананың меңгере алмауы, түсіне алмауы деген секілді ұғымдардан ғой. Қалай болғанда әрине ол кезде үкімет, зор үкімет әрине ол қазақтың қолында емес еді. Ол керегі де оларға солай болды. Қазақтың қараңғы болғандығы, өткені де айдағанға, айтқанға көнгіш қой. Иә, айтқанға көнгіш. Сондықтан осы жерде біз қайыра осы екі сөзге оғамыз. Бүгінгі қазақ қоғамында осы екі жаңағы категориядан қазақ шықты ма, шықпады ма, әлде сол керек па деген мәселеге біз үңілетін боламыз. Екіншісі, ол адам есепсіз бай боларға керек. Аталарын паралап, балаларын алып бастапқа айтқандай жолға салып, тағылым берсе, сонда түзелер өт дейді. Біріншісінде қараңыз, қорқыту болса, екіншісінде паралау керек. Паралау, иә. Балаларын алып бастапқа айтқан жолға салып, тағылым берсе, сонда түзелер өт дейді. Енді мұндай халықты еріксіз қорқытып, көндірерлік күш-қуат ешкімге бітпейді. Ол баланы қазақтың бәрін паралап, көндірерлік дәулет бір кісіге бітуге мүмкін емес дейді. Қайта айтады, қазақты я қорқытпай, я параламай ақылмен. Не жырлап, не сырлап айтқанмен еш нәрсе көндіру мүмкін емес. Етінен өткен, сүйегіне жеткен, атадан мирас алған, ананың сүтімен біткен надандық әлдеқашан адамшылықтан кетірген. Өздерінің ырбаңы бар ма, пыш-пышы бар ма, гуілдегі бар ма, дүрілдегі бар ма, сонысынан дүниеде ешбір қызықты нәрсені бар деп ойламайды. Ойласа да бұрыла алмайды. Егер сөз айтсаң түгел тыңдап тұра алмайды. Не көңілі, не көз алаңдап отырады. Енді не қылдық, не болдық деп бір пұшайман қалды таңдады. Осы жерде қазақтың бір психологиясында абай ойлана келіп бұл енді әлеумет танушы ғой. Осыны ойлана келіп қазақты жалпы қауы шағы сау, ел мен елді теңестірем, менің де елім озған елдің санатында болсын, терсесі тең болсын деген адам үшін бәрібір де елінің сол биікке көтерілмегі, солармен өзіңгісі тең, дәрежесі тең болмаға әрбір адам армандайтын, толық армандайтын енді кезең ғой. Абай да соны арман қылып отыр. Енді арман қылу үшін бұны қалай жөндеу керек дегенде екі ұғымды ұсынып отыр. Бұл қазақты әбден түсінген абай айтып отыр. Бұларды қорқытпасаң, я болмаса параламасаң болмайды екен дейді. Менің түсінігімдегі осы сәке мына үкімет зор үкімет деген отырғаныңызда билік мәселесі деп есептейді. Соны былай деп айтып отыр ғой. Қазақты жөндемекке екі нәрсеге жетпек керек дейді. Біріншісі билікке жетпек керек дейді. Рас қой енді билікке жету арқылы қазақты түсінесің ғой. Екіншісі бұл интеллектуалдық. Кәдімгі бұл шенеунік емес, кәдімгі зиялының пайда болуы деген мәселесі. Енді билікке абайдың өзі ұсынғанда билікте единица кеткенде не болады? Үшеңнелі бар ғой. Үшеңнелі бар. Көп жылдық нете бар, бір елемесе бір кемел. Абайдың билікті басқарудағы единица болу. Локомотив болу, ұлтты зиялылық тұрғыда біліммен басқару мәселесі. Бұл жердегі айтып отқан сол ғой деп ойлаймын. Екіншісі байлық бұл буржуазия. Байдың болуы яғни. Осы екеуі бір пайда болған кезде, осы екеуі бір-бірін түсінгенде, бір ымыраға келгенде ел көркейеді дегенді айтып отыр. Шындап келгенде де кешегінде Абайдың жолымен жүлгесімен жүрген жаңа өзіңіз айтып өткен алаш арыстары еді ғой. Соның бірі мысалы шындап келгенде алаш арысы интеллектуалдық топ.
zor hükümetke zor hükümetke ümtılgan top. Al ikincisi Alaşты кеше Қазақ газеті болсын, сол кезде шығып жатқан Абай журналы болсын, Сарыарқасы болсын, кешегі 20-ші ғасырдың басында басылымдардың бәрін кім шығарып отырды? Қазақтың байлары шығарып отырды. Яғни бұл екеуінің арасында белгілі бір консенсус болды. Байланыс болды. Сондықтан қалай болғанда да қазір де осы күн тәртібіне түспеген мәселе ғой деп ойлаймын. Иә. Бұл жерде біздегі екі мәселе бар. Біздегі зор үкімет ұлттың мүддесіне жұмыс жасайтын үкімет пе, жоқ басқа үкімет пе? Иә. Ал сол ұлттың мүддесіне жұмыс жасайтын үкіметті кім қалыптастырады дейді? Тағы да оқыған зиялы қалыптастырады. Абай айланып ойланып кеп соған әкеп отыр. Әрине. Оқу. Мысалы бізде екі күш болуы керек дейді. Екі күш бірігіп жұмыс жасаса, үшінші күшті өзі қалыптастырады дейді. Яғни білім күшін, ғылым күшін. Ал біздің 20-шы ғасырдағы жаңағы бүгінгі түсінікпен қара дұрысын ретінде қарайтын байларымыз Қазақтың газет журналын интеллигенциясын асырауға өздерін арнапты. Ал бүгінгі байларшы, оларды 100 есе, 1000 есе орап алатын бүгінгі байлар не істеп отыр? Бар ғой бізде. Бар. Forbes журналының басында тұрған. Басында тұрған. Қаншама байларды көріп отырмыз. Иә. Олар не істеп отыр? Бұл Абайдың қай кезеңде болмасын, сол кезеңдегі байға емес, бүгінгі байларға да жолдап жатқан несі? Бұл осы сұрақты маған қойып отырсаңыз, мен жауап берейін сізге. Қалай болғанда да біздің бай ұғымының өзі, бай деген сөздің ұғымы өзі бар, мол деген ұғымның сөзі ғой. Олда сана бар, ұят бар, ар бар, көңіл бар, ниет бар деген сөздің ұғымы да ғой. Бүгінгі Генри Фордтың сөзімен айтатын болсам, бүгінгі біздің бай ақшасы бар кедей адамдар. Кедей адамдар, дұрыс айтасыз. Іші кедей. Себебі кешегі біздің 20-шы ғасырдың басында 28-ші жылғы өзіңіз компескені білесіз. Яғни қазақтың бақты да басу үшін құйрық керек дейтін жаңа құнарлы түрде тегімен келген ар жағдай қолының жаңағы табымен келген маңдайының терімен келген шынын айтқанда байлықтың философиясын пәлсапасын түсінетін топты толығымен жойып жіберді де енді басқаша бір байдың типін әкелді ғой. Иә. Сондықтан сіз көрдіңіз бе мысалы біздің қазақта кешегі Нобель деген адамды білесіз. Ол енді мынау жарылғыш заттарын пайда бару жаңа жасау арқылы үлкен капитал жинаған адам ғой. Сонда енді дүниеде өтіп бара жатқан кезде ол қандай мұра қалдырды? Адамзаттың ойлау формасына, әдебиетке, немесе ғылыми дамуына, бейбітшілігіне, кісілігіне, осы кісілік контекстіне үлес қосқан адамға мына мұраны қалдырам деп қалдырды. Аты қазір өмір бақи айшықты адам болып қалды. Біздің қай бай мысалы шындап келгенде бір қордың артында тұрғанын көрдіңіз. Бір кедей бір қолы жетпеген материалдық тұрғыдан әлсіз адамды қолдап жатқанын көрдіңіз. Өзіңіз қарасаңыз. Немесе тіпті қай бір интеллектуал бір газеттің бір шығарып соның артында тұрған құрылтайшы ретінде бүгін байды көріп отырсыз. Жоқ қой ондай. Шындап келгенде ол басқа сықпыттағы бай болып отыр. Май сықпытта. Немесе өзінің мүддесі тұрғысынан, саяси ұпайын жинау тұрғысынан ғана ақша бөледі. Болмаса жоқ. Ал Абайдың паралап деп отырғаны бұл жерде бар емес па? Жаңағы бұл сіздің ғылымға салған қаржыңыз деп отыр. Ол жерде тек қана ғылым емес, қазақтың тәуелсіздігіне, қазақтың болашағына, өзіңнің болашағыңа салып жатқан қаржың дейді ғой. Осыны ұштастыра алсақ, билік пен байлықты ұштастырсақ, үшінші күш пайда болады дейді. Өкінішке орай біздің бүгінгі қоғам бар емес па? Әлі күнге дейін билігіміз де бар, байлығымыз да бар, бірақ сол екеуін ұштастыра алмай отыр. Ішіміз бос қалып жатыр да. Руханиятымыз. Жаңағы Абайдың өзінде айтатын сөздері бар еді ғой, жаңа тән қимылдамақтық байлықты жинайтын болса дәулетті. Ал жанның, рухтың қимылдауы ол ақыл ғылымды жинайтын. Осыны да қалай болғанда қазақты паралау мәселесі және қорқыту мәселесі бүгінгі біздің саяси билік өте жақсы деп отырсың. Иә. Оны мысалы бізде бірақ басқа мақсат. Бірақ абайшыл мақсат дейміз. Абайшыл мақсат. Мысалы Абайдың да бір кездері сол жаңағы билікке қайта-қайта болыстыққа сайлауға түсуінің де түп негізі. Бүгінгі қазақ қорқақ екендігі анық қой. Қорқытып отқаны анық қой. Белгілі бір күштермен қорқытып отқаны анық қой. Ал паралап отырғаны да анық қой. Паралап пара деген енді бізде енді өріп тұрған шаруа ғой енді. Керемет ол енді. Басқа мақсатта бірақ. Қылаяғы кәдімгідей пол жуатын адамның өзі пара беріп көріп отыр ғой. Паралау бар ма? Бар ғой. Қорқыту бар ма? Истерика бар ғой, бар ғой. Бірақ абайшыл ниетті емес қой. Иә. Сол бүгінгі мысалы біздің биліктік жүйенің өзі де абайшыл ниетті емес. Байлықтың өзі де абайшыл ниетті емес. Абайдың күткен, Абайдың аңсаған, Абайдың мемлекеттік жолына қажет ететін байлық емес болып тұр ғой. Әйтпесе біздің жер өзі мақтанған кезде жерге сыймаймыз, астымызда, үстімізде байлық деп.
Бирок сол байлык Казактын мүддөсүнө канчалык жумуш жасап атыр? Биз тәуелсиздигибиз бар дейбиз. Сол тәуелсиздикти жүргүзүп отурган адамдар, бийликти жүргүзүп отурган адамдар Казак мүддөсүнө кандай жумуш жасап атыр? Бул Абай жаңа биз 175 жылдыгын тойлоп жатırбыз гой. Сонда биз маселе осуну эскерүүбүз керекпиз да. Бийликтегилер осуну жаттау керек. Жаңа Абайдын әсемпаз болма, эрнеге немесе кылым таппай мактанба деген 2-3 Ия. Такмагын жаттап айтып бере салгандан көрө. Жалпы мына кайдзен деген бир угум бар Жапонда. Ол жаңа сапа деген кай жаңа сапа деген маанада ол энди Масаки деген философтор бар, Сузуки деген олар философтор бар, карап отсаңыз. Сонун ичиндеги мисалына Toyota компаниясынын негизин салган адам айтты, мен атын унутуп отурам. Сол айтат, биз чындап келгенде бүгүнкү Toyota компаниясы, мен Жапония жайлы айта албайм бирок, бирок Toyota компаниясы осы Масакидин кайдзен угумуна карыздар дейди. Себеби неге карыздар десеңиз, жалпы Масаки сапалы зат деген, сапа деген нерсени сапалы улут, сапалы зат, сапалы өнүм дегенди толугу менен талдап түшүндүр дейди. Ал калай сапалы болот? Сапалы болуу үчүн эмне иштөө керек өз деген? Эми сизге оп-оңой болуу мүмкүн, бирок сонун 2 том китеп менен түшүндүргөн. Сапалы болуу үчүн адам адилеттүү болуу керек, дурус иштөө керек деген сөз эмес. Сап угум кадимгидей талдап түшүндүрөт. Ал эсесине шындап келгенде биз азыр кез келген Жапондун бир заты турса, немистин бир заты турса, биз ойлонбой ал сапалы деп ойлойбуз. Ойлойбуз. Келсиңиз гой. Калыптасып калган. Калыптасып, себеби булар жаман жасамайт. Бул сапа. Сапа аркылуу улуттун жаңы деңгээй жатыр, маданият жатыр. Биз күмөндөнбөйбүз. Сондуктан бул жердеги маселе калай? Мисалы энди ойлоңуз. Жаңыгы Масаки онун Абай сыйкылды адам. Бизде эң маселенин эң үлкөнү, эң үлкөн маселенин бири жалпы ой трансфер менен айналса жеке индустрия болот жана ойду заттандыратын өндүрүш болот. Өндүрүш болот, ия. Мына батыс мемлекетинин дамып кетип отурганы олар да ойду заттандырат. Бүгүнчө биз Абайдын ою заттанды ма? Абайдын ою заттанса, Абайдын оту практикалык турда жүзөгө асатын болсо, бүгүнкү бийлик мынандай болмас эди. Болмас эди, ия. Дурус айтасыз. Мынандай паракол Абайдын мына нэтижесинен жумуш чыгарган болор эдик кой. Абайдын толук адамы бүгүн биздин бийлик заттандырган жагдайда кандай деңгээйде отурат дедик биз. Ия, ия. Сонда бизде эң кызык жер акыл ой мүлдө башкача. Абай ол өз аны гуманитар мамандарга керек, онун бизге түккө кереги жок деп эсептейт. Рас кой. Биздин түшүнүгүбүздө солай. Биздин түшүнүгүбүздө математика Абайдын эмне кереги бар? Эй, математикага керек эмес, бирок идея керек кой. Тол адам. Ия, ия. Адам әуелі ол адам ол бийликке калай болуу керек? Бийлик деген не нерсе өзү? Онун курулуму кандай нерсе? Ишки нюанстар кандай нерсе дегенин маселенин баардыгы биринчи тулга түшүндүрөт го. Сондуктан булардын азыр дамып отурганы жаңы кайра айтайын, ягъни бийлик менен өндүрүштүн арасында, ягъни акыл ой менен өндүрүштүн арасында интеграция бар, байланыш бар. Сонун негизде дамып отур. Олар айтат, биз Масакидин кайдзен философиясынын аркасында Жапониянын Toyota компаниясы пайда болду дейди. Эгер Масаки болмагында Toyota туралуу угум болмас эди дейди. Ал бизде бүгүн Абайды өндүрүшкө айналдырган. Шындап келгенде 20-нчы гасырдын башындагы келген саясий топтун өзү Абай идеясын жүзөгө ашырган деген топ кой. Абайдын арманын муратын жүзөгө өткөн концепция кой. Дайын концепция, дайын концепция мисалы. Ия. Энди бул бир деп коюңуз. Экинчи мен ошол жерде калай болгондо да Абайдын осу эки маселеси бүгүнкү күн тартымында калып отур деп эсептейм. Бәрінде Қазақты бүгүнкү куткаратын Абайшыл санадагы, Абайшыл ниеттеги ол бийликке жеткен адам, ол бүгүнкү болочок па мен аны айта албайм. Айтеур Қазақтын камы бар, Қазақты эл катарына косатын, тең терезесин тең кылатын арман муратты максат кылган бир топ отуруу керек деп эсептейм. Экинчиси байлар. Ол жаңгы сол топта арманын жүзөгө ашырууга акчасын сала ма? Калай болгондо да биз осы эки топтун келүүнө, эки топтун өз ара амырага келүүнө мүдөлүү экендигибизди байкап отурмуз. Мисалы. Осы жерде мына азыр калай болгондо сизге бир сурак коеюн деп отурмун, осы Абайдан таратып. Эмне десеңизде, азыр энди биз кара жерде табарыбыз турган менен, басыбыз көктө турган менен мына мемлекеттин белгилүү бир мына шек аралык тикенек тордон куралган мына ненеси айтам. Шек арасы азыр толугу менен жоюлду. Биз виртуалдуу алемде өмүр сүрүп жатабыз. Калай болгондо биздин аягыбыз жерде турган менен, бирок акыл эсибиз, оюбуз, арман мураттарыбыздын баары сол мына әлеуметтик желинин ичинде виртуалдуу алем ичинде энип кетти. Бейне бир осу бир жеке планета секилди. Рас кой. Азыр мемлекет курулумдар эмес, шек аралар эмес, азыр адамзат мына бир кичинекей гана төрт бурчтук кутунун дейбиз ба, осунун ичине сыйып кетти. Сыйып кетти. Азыр алем осунун ичинде тур. Биздин жер домалак дүйнө биздин калтамызда жүр деп айтууга болот. Ия, солай кой. Сонда осы Казактын азыркы
Абай қалай болған деді 19-шы ғасырдағы ахуалды айтып отыр. Бүгінгі Қазақта осы ұлтшылдықтың да дифференциясы өзгеру керек секілді. Және қарым-қатынасы өзгеру керек секілді. Біз енді әлем қалтамызда жүрген кезде бізге Абай айтып отқан енді есейу керек қой, Қазақтың дарман мұраттары есейу керек және. Не істеу керек деп ойлайсыз бізге? Осы үшінші сіз альтернатив ұсыналарын бердіңіз. Қазақты түзеймін деген адамға үшінші мынандай балама керек. Осыншы төртінші балама керек деген секілді жекелей дәл қазір қазақты мына айтып отырмыз ғой, адамзаттық контекстке, өркениеттің бір көшіне қосу үшін сіз не айтқан болатынсыз? Менде мысалы қазір кезеңде бізде зиялы қазақ қалай болмасын бірдеңкені әрбір салада сол саласын меңгерген қазақ көбейіп қалды. Бірақ мәселе солардың арғы жетесінде қазақ туралы, өзінің ұлты туралы қандай таным бар? Жоқ, олар адамзаттық айтып, мен қайда болса да жанымды бағам, болды деп мына Оксфордқа басқаға кететін қазақ па? Жоқ, әлде жоқ. Мына Израиль мемлекетінен алғаш құрылған кезде білесіз, АҚШ-тағы Гарвардта, Англияда Оксфордта сабақ беріп жүрген еврей профессорлар Израильге барып, бірінші класқа бір қосып екі дегенді сабақ өтіп отырды. Сол арқылы 50-60 жылда Израиль деген мемлекетті әлемнің көш басындағы мемлекетке айландырып жіберді. Неге? Олар айтпаса, ана жерде отырып, тыныш отыра берсе де жаман болмайтын еді ғой. Бір жаңағы 2000 жыл бойы құлдықта келген ұлтты, мемлекетті бір құм далада, сар далада бүгінгі әлемнің ең жетекші мемлекеті, жетекші мемлекетін айландырып жіберді. Ол неден? Ұлтқа деген махаббаттан. Болды, мен мына жерде мыналарды, мен сізді мыналар маманы жетеді. Мен өзімнің ұлтымның балаларын бірі қосып екіні үйретсем, соны оқытайын деген махаббат. Біздің қазіргі қазақ зиялысына ең керек нәрсе осы. Бір тамса да бекеме тамсын дейтін таным керек. Дұрыс айтасыз. Қалай болғанда да шындап келгенде бұл ғалам әлемдік практикалық тәжірибеде бар нәрсе. Мисс Мейдзи реформасын білесіз, мысалы Жапонды аяғына тұрғызған. Сингапур оқиғасын білесіз. Батыстан дайындау арқылы алып келіп, қалай болғанда біздің болашақ бағдарламасы ел көрсін, жер көрсін ұғымымен сол әлемнің ең жетекші елдерінің үлгісін қазаққа алып келіп, аяғын көтеру керек деген ұғымы дұрыс ақ. Бірақ менің түсінігімде қалай болғанда да біз 90 жылдардан бері онша көп нәтижесін бере қоймады. Бізге адам бітті. Иә, ол басқарақ болып кеткен секілді. Енді оны туристік тұрғыдан болды ма, мақтанкершілік тұрғыдан болды ма, әлде біздің жіберетін адамдарды бір таңдау, сұрыптау мәселесінде механизмде кемшіліктер кетті ме, мен оны білмедім. Қалай болғанда да, иә, қалай болғанда да біз 90 жылдардың басында 30 жылғы жолдың бедеріндегі бар дүниенің бір нәтижесін көруіміз керек еді. Қалай болғанда да. Менің енді бұл жерде айтқым келетіні жалпы қазақ бір мұнайын сататын, жері бай деген бір ассоциациямен емес. Қазақтың ендігі үлесі әлемдік элитаны бағындыру деп есептеймін. Яғни біз қазір әлем бірікті қалай болған деді. Енді әлемнің өзіне кіретін, мысалы, өзін таңғалдыратындай деңгейде кәдімгі. Бізге енді жаңа қорғанып, тек ұлттық индексте отырудың да бір уақыты шығып кетіп барады. Қазақтың жаңа тағы да айтайық. Қазақ дегенде еске түсетіні ол мұнаймен отырған ел емес, немесе сары даласы бар, үлкен территориясы бар емес. Кәдімгідей сонда бір ақылды адамдар тұратын, олардың ойлау формасы ерекше дамыған деген секілді бір сондай бір образ керек секілді бізге. Біз енді өкінішке қарай Қазақстанда бір боксерлердің мекені, бір ұрдажық. Сосын жаңағындай бір мұнай сататын деген секілді бір образдар кішкентай болсын шағылу керек секілді ептеп. Сондықтан Қазақтың Абай айтып отырған үшінші нәрсе, мысалы мен өзім жеке альтернатив ретінде ұсындым, қазақты түзеймін деген адамға, қам жемек деген адамға бірінші жеңе. Қалай болғанда бұл классикалық тұрғыдан арас билікке келу керек. Белгілі бір топ. Белгілі топ, иә. Екінші топ қалай бұл буржуазия, ұлттық буржуазия қалыптасу керек. Ол жаңағындай саяси элитаны қолдап отыратын, соған қаржылай көмек беріп отыратын екеуінің арасында ымырасы бар. Үшіншісі әлемдік деңгейдегі біздің өзіміздің ой трансфермен айналысатын образымыз бар. Белгілі бір тип қалыптасу керек деп есептеймін. Сон мен осы орайда ойыма кім оралып жатыр? Димаш. Иә. Қарапайым ғана бір қазақтың баласы. Иә. Астанада концерт өткізеді, одан шетелден 10 мыңдаған адам келеді. Иә. Себебі одағы әлем тұтас семья деген ұғымнан шаршады, немене
бир махабат таппады. Көп ажырасқан айткен биткен мына әсіресе мына бат сәлемдері андай-мындай жағдайда, я. Сол кезде Димаш деген феномен, әйтпесе Димаш сияқты ән оздырып жатқан адамдар көп. Бірақ анау немен шықты? Сағанаға. Толық семья, толық отбасылық ұғым. Ата, әже, әке, шеше, бала, немере қатынасы. Осы ұғымдар бір семьяның ыстық махаббатын сезіндірді ғой. Дәл осы отбасы отбасынан басталады дейді ғой. Сол димаштық танымдағы енді бізде химияда, физикада кез келген салада сондай жастар көбейсе, пайда болса, біздің Бораттың елі ретінде емес. Иә. Иә, кәдімгі. Немесе автократтың елі емес. Автократтың елі емес, кәдімгі парақорлықтың елі емес. Қазақстан интеллигенцияның, Қазақстан бір тектіліктің, бекзадалықтың елі болып танылар еді. Жалпы мемлекет дегеніміз мәдениет қой. Иә, иә, мәдениет. Мәдениет. Мемлекеттік деген сөздің бір синонимі мәдениет. Біздің мәдениетіміз биік болса, сонда ғана мемлекеттің образы биік болады. Қалай болғанда да бір мәдени ұғымға Димаш үлкен үлес қосты. Адам ретінде қазір шындап келгенде Димаш арқылы қазақ тілін үйрену мәселесі пайда болды. Пайда болды, иә. Өйткені онымен енді кәдімгі мәдениет қой, бұл жерде Димаштың құдіреттілігі емес, өнердің құдіреттілігі. Біз ешкімді ұрып, жығып, қорқытып үйрете алмаймыз. Үйрете алмаймыз. Бізге осындай асқақ биіктікпен, асқақ бекзадалықпен ғана мәдениет жайып керек. Басқаша жоқ. Сіз қараңыз, біз миллиардтаған қарыш аштық. Иә. Экспо болсын, басқа-басқа. Осы Қазақстан танытамыз деп. Біреуіне нәтиже жоқ. Өз еркімен қазақ тілін үйренген бір адам жоқ шетелде, көрмедік. Ал бірақ Димаш феномені қалыптасып еді. Көрдіңіз ғой. Қандай мысалы? Қандай деңгейде? Қандай деңгейде? Қалай Жапонияның өзі ең алғаш аэропорттан түскенде ол? Иә, қазақ тілінде мысалы. Иә, қазақ тілінде. Біздің енді президенттерге жасаған құрметті қарапайым балаға жасады. Қалай болғанда да рухани патшаға айналып келе жатқан адам, рас, қазақтың мәдениеті көтерілмей, мемлекеттік мазмұры да анша айқындала қоймайды ғой деп есептеймін. Абай не десек те осы аяғына жеткен секілдіміз. Иә. Осы 41-ші сөздің қалай болғанда да сол кездегі қазақтың өркениеттің санатына қоспақ болған кемеңгердің ойлай-ойлай келе, ондағы жағдаяттарды бақылай келе, бажайлай келе осы екі ұғымды аңғарғандығын көреміз біз шындығында да. Бұл екі ұғымды да әлі мен ойлаймын, өміршең, қазақ үшін өміршең. Мысалы жаңағы қуатты мемлекет болғаннан кейін де осы ұғым сақтала беру керек. Енді шындап келгенде мына Абайдың қорқыту және паралау ұғымдары әрине қазақтың азаматтық қоғам қалыптаспаған кезінде кезеңдері ғой. Жоқ, мысалы одан бір нәрсе бар, мысалы қалай болмасын ғылым деген нәрсеге бар емес па? Қорқыту қысым жүреді. Сіздің басқа танымдарыңызға жүрмеуі мүмкін, бірақ ғылымға ол нәрсе жүреді. Балаңызды мысалы мектепке апарудан бастап, мысалы қарасаңыз, оның жаңа демократиялық қозғалыспен оның санасына сіздің оқығысы келмей тұрады, жеңілге жүгіргісі келіп тұрады. Бірақ ғылымда белгілі деңгейде болады міндетті түрде. Енді қорқыту дегеннен гөрі кішкене махаббат дегенге жақынырақ ұғымдар болу керек шығар. Не десек те бәрібір сол арқылы бәрібір басы содан басталады ғой, түсіндіңіз бе? Иә, десек те бәрібір, десек те не десек те азаматтық қоғам принциптеріне кішкене екеу де келіңкіремейтін. Иә, иә. Бірақ бәрібір де енді әрине ол бала үлкен дүниені қайдан түсінсін, оны бір алдайсың, балдар қатасың, бәйтеуір оның бір бірдеңе жолдары болу керек қой, не десек те. Иә, иә. Сондықтан қалай болғанда әй жігіттер, елді түзеймін, қазақты түзеймін деген адамға осы екі нәрсеге жетпек керек дегенде Абай осыдан екі атта екі ғасыр бұрын бізге айтып отыр екен деп есептеймін. Бізде осы мәселе әлі күн түбіртемде түскен жоқ. Рас, кейде өкінесің, пұшайман боласың, себебі қолыңда билік жоқ, жарылқай қояйын десең байлық жоқ. Осы екеуі де әлі күнге дейін жігіттің қолын жоқшылық байлайды деген ұғымды әлі де бір айшықтап келе жатқан ғой. Кемеңгер сонысымен кемеңгер ғой. Қалай болғанда да осымен сөзімізді тәмамдайық. Ұлттық буржуазия мен ұлттық интеллигенция пайда болмай, ол екеуі бір мәмілеге келмей, қазақтың ұшпаққа шығуы шынымен де қиын деп есептеймін. Еркін пікір салысып атсалысқаныңызға көп көп рахмет. Осымызбен сөзіміз тәмам. Келесі кездескенше көрермен қауым аман сау болыңыздар.